Nerede bir kısa айтып отыр. Көркем мінез жайлы айта кетесіз бе дейді. Шыны керек өзімізде ол нәрсе жоқ болғаннан кейін ол жайлы айту өте қиын, бірақ дегенмен сол хадистерді бір екеуін айта кетуге болады. Айтады, қияметтің күнінде таразыға ең ауыр түсетін нәрсе көркем мінез екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Абу Зар деген сахабаға айтады. Ey Abu Zar, мен саған екі нәрсе үйретейін. Ол мүмин адамға, мұсылман адамға бұл дүниеде оны жасау, ол оңай дейді. Қияметте таразыға ауыр келеді дейді. Ол не десе, оның біріншісі ұзақ үндемеу дейді. Осы ұзақ үндемеудің өзі қызық. Біздерде дыр деп сөйлеп қоямыз ғой, тоқтай алмай қаламыз ғой. Ашу келіп тұр, бір сөз келіп тұр, жаңағы оталып келе жатып тоқтап қалу деген бар ғой. Ол әлбетте қиын нәрсе ол. Сол ашуың келіп адамға бірдемені айтқың келген кезде өз-өзіңді соны сөйлемей ұстап қалу бар ғой, үндемей тоқтап қалу. Бұған шамамыз жетпейді. Екіншісі көркем мінез дейді. Және қараңызшы не дейді. Кейбір адамдар, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, кейбір адамдар көркем мінезділігімен күндіз ораза ұстайтын, түнде намаз оқитын адамдардың дәрежесіне жетіп алады дейді. Енді қараңызшы, 5 уақыт намазды айтып жатқан жоқ. Және Рамазанның оразасын айтып жатқан жоқ. Оған тақуалық керек емес. Оған сен иманың бар болса бұл саған істеу міндет. Ал нәпіл қосымша саған бұйрық емес жасауға. Бірақ қосымша жасау жаңағы ораза ұстау, түнгі намазға тұру, бұл үлкен тақуалық нәпсісін сындырған адамның жасайтын амалы ғой, ә? Бұны кімдер жасайды? Бұны жай әшейін біз сияқты қатардағы әшейін жүрген мұсылмандар жасамайды оны. Оны тақуа мұсылмандар жасайды. А пайғамбар саласам не дейді? Кейбір адамдар көркем мінезділігімен сол тақуалардың дәрежесіне жетіп алады дейді.